Ауылдық жерде еңбек көрген қыздарып, елді мекен тұрғындарын әлеуметтік тұрмысын жақсартуға өз үлестерін қосып жүрген жандар жетерлік. Олардың арасында қыз баласына тән жұмыстарды қолға алып, өзісін өрістетіп жатқан нәзік жандылар да бар. Соның бірі Мерке ауылының тұрғыны Ғалия Исаева. Бүгінде кондитерлік өнімен айналысып, тәтті тағамдармен тұрғындарды үздіксіз қамтамасыз етіп жүрген ауыл аруының ауқымды тірлігі жайында тілшіміз Бақытжан Советұлы айтып береді. Мерке ауылында орналасқан Балтамар кондитерлік цехы 2007 жылы іске қосылыпты. Қазір мұнда дәмі тіл үйірер тәтті тағамдардың неше түрі шығарылады. Бұл істі мен алғашында үйден бастағам. 5-6 келе бәлішті пісіріп, дүкенге өткізіп жүрдім. Көп ұзамай-ақ тапсырыс та ұлғая түсті. Үлгермейтін болған соң қасыма көмекші де алдым. Енді тек бәлішпен шектеліп қалмай, өзге түрлерін де шығара бастадым. Жергілікті әкімшілікпен келісе отырып, аудан орталығынан өзім сатып алған ескі үйді қайта жабдықтап, кондитерлік секке айналдырын дейді кәсіпкер. Алматыға бардым. Сояқтан мына одан кейін барып пеш керек болды. Жаңағы құлай берген Қытай Бішкекке пеш әкелет базары бар. Татам деген сояқтан барып пеш әкелдім. Одан кейін ол пеш аз болды да екінші пеш та келдік. Одан кейін печеньеден кейін жаңағы пирожный пісіре бастадық. Хлеба булочная делаштық. Булочки, лепешки. Қазір енді бірталай өн шығады енді біздерден. Одан бері қанша жыл өтті? 2007-де бастадық осының бәрін. Осы жерге келіп, осы тұрған жерімізден 2007-де бастадық. Табыс көзі еңбекте, оны өз ісімен дәлелдеп отырған Ғалия Исаева жылдан жылға жұмыс ауқымын арттырып келеді. Қазір мұнда тәулігіне 300 келіге дейін тәтті нандар мен кондитерлік өнімнің барлық түрі шығарылады. Олардың өнімдеріне аудандағы мейрамханалар мен кафелер тапсырыс беріп жатса, орталық сауда дүкендерінде өнімдерін өткеретін орындары да бар. 30 адамды жұмысқа қамтып, жалақыларын аймамай төлеп те отыр. Қандаспыз 2007 жыл осы жерде Ғалияға жұмыс сұрап келген болатын. Бірақ кондитер өнім жағынан ештеңке білмейтін осы кісіге келіп, бәр затты үйреніп 2007-ден бірінші келген кезде айтты, осы кісімен бірге жұмыс жасап, осы жерде 2009 жылы осы жұмыста жүріп үйленіп, қазір 3 балам бар. Осы айтты, Ғалепкенің табысы осы ненің арқасында балашағамызды бағып отырмыз ғой шыны. Жалпы Мерке ауданы бойынша 1000-нан аса кіші кәсіпкерлік нысандары тіркелген 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында өздерін өркендетіп жатқандар да жетерлік. Мына кәсіпкерлікпен айналсам деген жаңағы мемлекеттің беретін жаңа гранттары, несиелер осы бағыт бойынша да біраз жұмыстар атқардық. Мысалы, былтыр 64 азаматымыз осы жаңағы грант ұтып алған болатын осы кәсіпкерлігін ашу бойынша. Биыл да біз ол жоспардан толық 100% орындаймыз деп нық сеніммен айта аламыз. Еңбек түбі береке. Қазір ауылдық жерлердің өзінде өз кәсібін ашып, нәсібін тек өзі ғана көріп қоймай, елге де пайдасы тиіп жатқан жандардың қатары арта түсуде. Кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі үкіметтік бағдарламаның да басты мақсаты міне осы. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.